Жоқ, біздің әхлі сүннет уәл жамаат ақидасына бұл теріс нәрсе. Себебі мысық өзінің жөнімен кетіп бара жатқанда ол сіздің алдыңыздан да өте береді, артыңыздан да өтіп кете береді. Оған байланысты бір тағдырдың бір несі жоқ. Бұл тағдыр мәселесінде не жазылған болса сол болады. Біз жаңағы иман шарттарында уабил қадари деп айтатын сеніміміз бар, хайрихи ва шаррихи деп айтатын жеріміз бар. Яғни тағдырға сендім және жақсылықта жамандықта бір алладан деп сендім деп. Сондықтан мысыққа байланысты емес. Сол үшін жаңағы біреулер көріп қаламыз, бір ұзаққа кетіп бара жатқан, мысалы Түркістаннан Қызылордаға қарай кетіп бара жатып қайтып келгендігін мен білемін. Бір жолаушымыз бар, неге деп қайтып келді, алдымызда мысық отыр, сосын мен қайтарым дейді. Сондай бір неміз болған, көкеміз болған. Бұл наным сенім, бұл жаңағы теріс адамдарды теріс жолға апаратын дұрыс емес наным. Thank you.